Елордада Еуразия халықаралық кинофестивалі басталды. Айтулы шара осымен 15 жыл қатарынан ұйымдастырылып отыр. Оған алшақ елдерден танымал актерлер, дарынды киногерлер қатысып, тәжірибелерімен бөліседі. Ал көзқарақты көрермен әлемнің 11 мемлекет ұсынған тың туындыларды тамашалайды. Фестивальдің ашылу рәсімінен әріптесім Дастан Сейілханұлы ақпарат жеткізуге дайын. Ол бізбен тікелей байланыста. Дастан, фестивальдің мән-маңызы жөнінде айтсын. Бауыржан, шыны керек, Еуразия кинофестивалі жыл сайын өтеді. Оғанына шет мемлекеттерден ондаған маман шақырылады. Әйтеуір кернелетіп, сырнайлатып, түбірлетіп ұйымдастырамыз да қоямыз, бірақ содан шыққан нәтиже қандай? Бүгін міне 15 рет өтіп жатыр. Осы аралықта қазақ кинематографиясы қалай өзгерді, қалай түрленді деген сауал тағы туындайды. Оны осы шараның өтуіне мұрындық болған мамандарға қойып көрген едік. Олар толымды жауап бере алмады, бірақ бір нәрсені анық айтты. Біз енді санға емес, сапаға жұмыс істеуге тырысамыз деді. Өткеннен сабақ алған болуы керек. Биылғы фестивальге шет мемлекеттерден келетін кино мамандары мен әртістерді саптаған, сосын ұлттық кино үлесін арттырамыз деп отыр. Яғни басымдықты өз елдің туындыларына емес, өз елімізде түсірілген кино картиналарға береміз деді. Бұл бір жағынан құптарлық дүние. Жалпы бүгінгі кинофестивальге ұзын ырғасы 30-дан аса туынды қатысып жатыр. Қазылар алқасы оларды үш аталым бойынша іріктеп үздіктерін таңдайды. Біріншісі негізгі байқау. Мұнда кәсіби киногерлердің туындылары қаралады. Екіншісі қысқа метражды фильмдер. Ол жерде әуесқойлар түсірілген шығармаларда сынға түсу мүмкін. Ал үшінші аталым ол анимациялық фильмдер. Жалпы ұйымдастырушылар бүгінгі фестивальге түріктің танымал актері Бурак Узчивит қатысады деді. Ол осыдан бірер минут бұрын ғана мұндағы қызыл кілеммен жүріп өтті. Басқа әртістер сынды аталған актер қазақ аудиториясына жалпы кеңінен танымал. Одан бөлек Еуропадан және Голливудтың мықтылары біздегі мамандармен тәжірибе алмасуға келеді екен. Басқа шет мемлекеттерден келетін меймандар жоқ. Осында жүріп тағы бір маңызды ақпарат естіп қалдым. Әзірге нақты емес, бірақ әйгілі «Форсаж» фильмінің кейбір эпизодтары Қазақстанда түсірілуі мүмкін екен. Аталған фильмнің продюсері осыған дейін Елордаға келіп, бірнеше орынды таңдап кеткен болуы керек. Әзірге тараптар нақты келісімге келмеген, бірақ болашақта уағдаластыққа қол жеткізіп жатса, ол құба-құп болар. Өйткені әлемге әйгілі фильмдер Қазақстанда түсіріліп жатса, оны не айып дерсің. Жалпы бүгінгі Еуразия халықаралық кинофестивалінің ашылу рәсімін Еларна телеарнасы тікелей эфирде көрсетті. Бұл шара бүгін бастауын алды. Бейнелеп айтатын болсақ, шымылдығын түрді әлі де бір аптаға жалғасады. Бауыржан, менің бар айтарым осы, тізгін өзіңізде. Рахмет, бізге Елордада өтіп жатқан Еуразия халықаралық кинофестивалінен хабар таратқан, хабар жеткізген әріптесім Дастан Сейілханұлы.